Ал қадырменді Инспорт телеканалын көрермендері, назарларыңызда Барс және Мұнайшы командаларын ойын кезекті хайлайттары. Алғашқы минуттарда бірнеше шабуыл ұйымдастырған болатын Сергей Старыгин шәкірттері, дегенмен осы 6-шы минуттағы бір шабуылды Артур Гросс тамаша аяқтаған болатын. Оған ассист жасаған Арстан Амырқанов және Денис Лиута. Барсының екінші голы өте тамаша, бір әдемі комбинация болды және Александр Мигунов қақпашының алдына тұрып өз сәтін пайдалана алды. Оған ассист жасаған Арстан Амырқанов және Глеб Лукавенко. Бүгінгі ойында Аркадий Гущин біраз жұмыс атқарды, көптеген сәттердің бетін қайтарды. Барыстың үшінші голы. Ал бұл жерде енді жарақат алуға да алып қалғанда секілді болатын Данил Надейкин. Өте әдемі гол, бірақ Надейкин бортқа да арқасын соғып алған бақылауға болады. Дегенмен бүгінгі ойынды соңына дейін жалғастырды. Барыс 4-ші голы Артем Кашевник, Глеб Лукавенко және Данил Надейкин бастаған шабуылды осы оң жақпен бақыттаған соққысымен аяқтады. Өте әдемі гол, тамаша комбинация. Екі кезеңде екі голдан салған Барыс ойыншылары үшінші кезеңде жалғыз шайба салған болатын. Ал бұл жерде қараңыз, Даниял Шақшабаев эпизодта қарсыласымен тірескен болатын. Дегенмен Барыс ойыншылары 5-ші шайбасында сала білген. Арыстан Амырқанов Данил Надейкиннің пасынан кейін өз сәтін жүзеге асырды. Қарымта шабуылдан негізі бүгін Сергей Старыгиннің шәкірттері өздерін тамаша көрсете білді. Ал Мұнайшының жалғыз голының авторы Анатолий Воронцов. Бүгін негізі Мұнайшының көптеген мүмкіндіктері болды. Солардың бірін енді үшінші кезеңнің соңында Анатолий жүзеге асырды. Оған ассист жасаған Дмитрий Бедяшев және Никита Мальцев. Ойын соңында бірнеше мүмкіндіктерді де тамашаладық. Осы жолы енді Ефимов пен Гущин сейвін бақылауға болады. Өте қауіпті сәт, бірақ бетін қайтара білген. Үшінші кезеңде екі шайба бақыладық. Сол екі шайбаны бірақ біреуін Мұнайшы командасы салған. Алғашқы екі кезеңде Барыс ойыншылары екі шайбадан қақпаға бақыттаған болатын. Сол заңдылықты қайталады негізі ойыншылар. Ойында біз небәрі 6 шайба бақыладық. Сіздермен бірге бұл ойын тамашалаған мен Нұрагер Мұратов және мен әріптесім Сергей Янабаев. Жеңісті күндерде жүздескенше.